Сәлем бауырым, жақсы. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Амансыз ба, мәртебек аға? Денсаулығыңыз жақсы ма? Жақсы, жақсы. Бәрі өзің қандайсың? Жақсы. Заза, қош келдің. Рахмет, рахмет. Баршаңызға сәлем. Бүгін енді өзіңізге бір ләмай жалғайтындай бір орай туып қуанып жатырмын алғаныңызға. Жоқ, салпай қоям ба деп. Жоқ. Алмайтындай ештеңе жоқ. Рахмет, рахмет. Сол сізге жай бір амандасып қояйын деп келген басқа. Ой, рахмет. Бауырмынды бір ән айтып жүрсі, біз жақта кісілерде әніңді тыңдасын ортамыз, кішкене көңілді болсын. Сөйтейін ба? Бір ән айтып жүр. Рахмет аға, енді мынау халық Аңсар деген бауырымыз. Иә. Күнестен боласың Аңсар, иә? Е, Күнестен. Күнестен болады. Атым Аңсар, ленің Күнесінен боламын. Биыл 27-ге келдім. Осыдан 24 жыл бұрын екі көз көрмей қалған. Қазірге дейін осылай ардақтағайын. Енді қазірге осылай түсінсеңіздер болды. Аңсар сонда бұрын, одан бұрын көріп тұрған болды ғой сонда, андай болған да? 4 жасқа дейін. Туылып 2 жасқа дейін сау екен сол. Екі көзім сау екен, әпедемі бәрі тұп тұрсыз. Сол 3 жасқа келген кезде тұйықсыз ауырып, осылай боқтпаған екен. Мен ғой енді өзім мынау бұл жарық дүние қандай, табиғат қандай, оның бәрін енді көзбен көріп жатқан жоқ. Бірақ енді бәрін жүрекпен сеземін. Құдайға шүкір, көкірек ояу. Жарайсың, жарайсың. Сосын енді мынау өзіңіздің әндеріңізді жақсы көремін. Енді халық ішінде танымалы, былайша айтқанда үлкен жұлдызсыз. Жалпы сіздің әндерді естіп, сіздерге еліктеп өсіп келе жатырмыз. Сондықтан бас жаздағы жарыста да өзіңіз көән жоқ болып бір қатар кеп қолдап кеткенсіз. Сонымен енді бүгін отырып бір жалғайыншы, осы кісіге бір амандасып келейін деп сонымен жалғаған ғой. Бәс сен көп жоқсың ғой, көп жобаға шықпайсың көбінде. Енді ылғи енді әлгі әншілікпен кететін емес, мынау әлгі жүнгоша оқалап дауылау дейді ғой, маңырын түйіні. Сол кәсіпті үйренемін деп бір жыл бойы соны үйреніп кеттім де, орталықта жұмыс қыла алмадым. Сонымен енді қылып жатырмын ғой. Ой, жарайды екенсің. Жарайды, істеріңе сәттілік. Онда сенен кездескен бір ән тыңдаймыз. Жарайды, жарайды, рахмет аға. Ал енді олай болса аға, онда мен мынау сіздер жақтың халқы енді мені онша танып та кетпейді, білінбейтін болу керек. Енді сол үшін мен мынау өз көзім туралы шығарған бір терме бар. Бәрі жақсы көріп естейді, сол термені айтып берейін. Мен өз жағдайымды түсіндіретін терме. Ой, жарайды, бірлікте тыңдаймыз ағайын. Осылай айта беремін ба, шыңқаны жаңғыртып қойсам жөн бе, білмей жатырмын. Өзім жалғыз басқарып отырмын да. Жаңғыртсаң жаңғыртып қой, қазір өтті, бәрі дұрыс тұр. Әз дұрыс тұр ма? Онды осылай айта берейін мен. Ал онда ардақтағайын, онда мен сіздерге өзімнің термем сағынам табиғатын тұртылғасы деп, мынау табиғатқа деген үлкен сағынышпенен, арманмен жазылған өзімнің термемді орындап берейін. Ай, жарайды, керемет. Дұрыс көрініп тұрмын ғой аға? Бәрі дұрыс, дауысың да бәрі жақсы. Жарайды онда.